каналда бір видеоға авторлық құқық, яғни шағым түскен, яғни контент ID-ден менің бір видеомен ондай. Осындай шағым түсті, қараңыздар. Монетизация болды, қосылмайды өткен шағым болса. Осы шағымды қазір осы монетизацияны қайтан қосатын боламыз. Яғни осы қызыл кнопканы ондай жасыл кнопкаға ауыстыратын боламыз. Яғни шағым түскен музыканы алып тастаймыз, яғни шағымды алып тастаймыз. Оның үшін мәліметтерді көру дегенді басамыз. Не осындай не ашылады? Авторлық құқық қатысты жалпы ақпараты және оның күйі дейді. Каналға жалпы әсер етпейді. Яғни бұл жерде көру рұқсаты және ссылкамен ашылып тұр. Және жарамсыз, яғни монетизация қосылмайды деген сөзі бұл да. Бұл видеода монетизация қосылмайды, ақша табылмайды бұл видеодан. Пока мына видеодағы авторлық құқықты алып тастамағанша. Оны қазір мына жерде алып тастаймыз. Қазір мына жерде әрекеттер таңдау деген бар, көрдіңіз бе? Мына жерде таңдайсыз. Яғни бұл жерде мынаны кесіп, фрагментті кесіп тастау болады. Не? Бөлікті кесу, әнді ауыстыру, әннің дыбысты өшіру. Осы үшеуі қайсысы сай келеді сіздерге, соны істесеңіздер болады. Мен қазір әнді ауыстырып тастаймын, басқа ән қоямын бұл жерге. Әнді ауыстыру дегенді басамыз. Қазір ойланып жатыр. Осында бет ашылады. Көрдіңіздер ме? Осында бет ашылғаннан кейін мына жерде мына қызыл болып тұр, көрдіңіздер ме? Мына жерде мына қызыл болып тұрған осы арнайы не авторы бар контент ID-ден автоматты түрде шығарылған музыка. Яғни осыны алып тастау керек қазір бізге. Оның үшін бір жақтан мына фонетика бар ма? YouTube-тың өзінің музыкалары бар, авторлық құқығы жоқ. Яғни оны YouTube-та қолдана беруге болады. Ешқандай разрешение сұрамайды. Мына осы жерден мыналарды таңдаймыз. Мына келген осы жерден музыкаларды тыңдап көресіз. Не болмаса алдында таңдалған музыкаларыңыз болса, мына жерге аты жөнін жазсаңыздар, сол музыканың аты жөнін жазсаңыз осы жерге шығып келеді. Соны таңдап қоя аласыз. Әртүрлі музыкалар бар. Алдын бастаймыз. Көрек. Өстеп таңдай бересіз ғой. Мен қазір мен өзіме музыка таңдап алайын. Міне қазір мен таңдадым уже бір музыка, көрдіңіздер ме? Мына жерде көрдіңіздер ме? Мына жерде жаңағы қызыл болып тұрмайды, осындай серый болып қалды. Осылай болып тұру керек, сұр болып. Яғни мына қойған музыкаңыз, мына глаз деген музыка қойдым. Осы музыка толық мана жауып тұру керек. Осы яғни ұзындығы, музыканың ұзындығы осының ұзындығымен бірдей болу керек. Толық жатпаса мына қызыл өшпейді. Сосын авторлық құқық бәрі шыға беретін болады. Сондықтан бұл жақта қазір мен музыка тыңдаған кезде міне глаз деген музыка, мысалы музыканың атын білетін болсаңыздар, мына ютубтан іздеу деген басасыз, міне көрдіңіздер ме? Іздеу деген басасыз, міне глаз деп жазасыз ағылшынша, иә глаз деп жазсаңыз өзі осы музыканы таңдап тауып береді. Қазір көрейік. Менде қайсысы екен көрейік. Осылай тыңдап көресіздер ғой. Көрдіңіздер ме? Мына былай жылжытсам мына қызыл болып қалады, көрдіңіздер ме? Мынаны сол до конца былай тұру керек, көрдіңіздер ме? Осылай яғни толық осы музыка қызыл болмай осылай серый болып тұру керек қой. Серый болса значит авторлық құқық уже алынып тастады деген сөз. Бұл осылай таңдайсыздар да мына сақтау деген басамыз. Сақтау деген басамыз. Болды, енді бұдан кейін мына қызыл болып тұр, мына жерде көрдіңіздер ме? Мына жерде қызыл болып тұрған мынау жарамсыз деген осы қызыл деген кетеді. Қызыл жазу кету керек. Міне қазір мына обработка болып жатыр. Қазір біраз уақыттан кейін мына авторлық құқық автоматты түрде алып тастау керек. Қазір мынаны өшіріп тастайық. Қазір бір обновление жасап жіберейік YouTube-ты.
обновление болып жатыр. Міне ашылды. Табылды деп тұр е, қараңыз мына жерде. Қазір осы жойылу керек сол. Қазір көрейік. Тексеру. Қараңыздар, жүрме көрдіңіздер ме? Өңделіп жатыр деп тұр, көрдіңіздер ме? Осы өңделіп болғаннан кейін мына қызыл жарамсыз деген кету керек. Қазір мен видеоны тоқтата тұрамын. Кеткен кезде тағы көрсетемін. Міне қараңыздар, уже белгілі уақыт өтті. Мына өңделіп жатыр деп тұр, көрдіңіздер ме? Мына жерде сосын мына тексерілді деп тұр, көрдіңіздер ме? Мына шектеулер деген уже жоқ, уже алып тасталды, көрдіңіздер ме? Енді бұл жерде музыканы солай ауыстырсаңыз немесе ұмытпасаңыз осы авторский права шықпайды, яғни мына монетизацияның жерге қосуға болады, көрдіңіздер ме? Мынаны басайық, міне қосу дегенін басасыз и келесі деп басасыз. Мына келісім береміз, жіберу, міне қазір көрейік. Міне достар, қосылды, көрдіңіздер ғой. Міне уже қосылды, міне өңделіп жатыр, бірақ авторский права уже жоқ, көрдіңіздер ме? Монетизация уже қосылды. Бұл видеодан ақша табуға болады деген сөз. Міне осылай, егер сіздерде контент ID-ден осылай авторский права келетін болса, осылай видеоны, видеодағы музыканы ауыстырып фонетикадан осылай авторский праваны алып тастауға болады. Осылай ауыстырып қолдана берсеңіздер болады, видеоға ақша таба берсеңіздер болады. Солай достар, сау болыңыздар.